Біз енді әрі қарай жалғастырамыз және де ол үшін шымылдықты жабамыз. Үміткердің таңдауы. Аруна. Жансая, Ақмарал. Еркеш. Еркеш. Адыл. Адыл. Бекет. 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 Көпшілігі Еркешті көрсетіп жатыр, я? Азизбек. Жарайда, үміткердің таңдауы. Қалай ғана Алишер деп айтасыңдар, Алишерді таныстықта жүр ғой. Сонда көрмейсіңдер ма, или сендерге бәрібір ма? Сәл дұрыстап сөйлесеңдер, қатысушылар. Үміткердің таңдауы. Адыл. Клубқа бармаймын дедің ғой, сержан, енді хотя осында билейді, біз көрсетіп қояйық та. Сіз кеше айттыңыз, клубқа бармаймын дедіңіз, бүгін сізге үміткер келді. Әні, көрдің ба, сенің сөзің жаның бар екен. Адыл, дайынсыз ба? Дайынмын. Алғашқы үміткер. Қобалжып, қанша күн күттім ғой деген шеге. Уже сөзден жаңылып отырмын. Жұптар, қобалжып күтетін, сіз қабалжып күтіпсіз енді. Иә. Оған да шүкір, ең бастысы күтіп отырсаңыз болғанына. Шақырамыз ба? Алғашқы үміткеріңізді. Иә. Адылдың алғашқы үміткері, келіңіз. Есіміңіз? Есімім Арайлым. Арайлым, неліктен Адылды таңдадыңыз? Неліктен деп айтқаныңыз? Кешіріңіз кішіне қобалжып. Қобалжымаңыз. Ойымдамаңыз. Өте сымбатты, байсалды жігіт. Перспективный маған осы. Болашағынан зор үміт күтіретін жігіт кесе. Адыл, мархабаттан соны таңдап келдім. Арайлым, саламатсыз ба? Мен таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет. Бірінші сұрағым, ата-анаңыз біле ма, мен таңдап келгеніңізді, осы жобаға келгеніңізді? Иә, біледі. Жасыңыз нешеде? 24-те. Керек жас екен де. Мен 35 екенін білесіз ғой, иә? Иә, білем. Дұрыс. Бұрын-соңды ара қатынас болған ба сізде? Бұрын-соңды иә болған. 19-20 жасымда енді. Қай жақтың тумасысыз? Негізі өзім Жезқазған қаласы. Түсінбей қалдым. Жезқазған, иә? Иә. Менің қазақ емес екенін білесіз ғой, иә? Қырғызбын. Иә, мен қырғызбын. Жоқ, білген жоқпын. Ау? Білген жоқпын. Білген жоқпын дейді. Мен анам қазақ болған, тама кішіз. Мен қырғызбын, әкем. Біз Оштан шыққанбыз негізі, бірақ атам да, әкем де, мен де осы Қазақстаннан туылғандықтан мен өз-өзімді қазақ деп есептеймін. Жүрек Қазақстан деп, қазақ деп соғады, сондықтан. Қазақ қырғыз бір туған ғой. Қазақ қырғыз бір туған, иә. Ондайға ешқандай қарсылығым жоқ негізі. Жақсы. Иә. Үйде неше ағайынсыздар? 4 ағайынды, мен үлкенімін. Одан кейін сіңіліңіз, ініңіз? Иә, менен кейін сіңілім 16 жаста, інім 15 жаста, и тағы бір сіңілім ол 10 жаста. Жақсы екен. Білесіз ғой, мен ата-анам жоқ екен, иә? Иә, естіген бір. Иә. Былай мен сұрағым тосылып қалды. Сізді зерттеп келген екен, иә? Иә, мен зерттеп келгеніңізді көрініп тұр. Рахмет сізге. Сұрақ қойсам. Ал енді мынау отбасым көмек. Мен сұрақ қойсам. Адамға сіздің сұрағыңыз жоқ па? Әзірге жоқ. Мен сұрақ қойып кетуге болады ма? Мен сұрақ қойсам болады ма? Қош келдіңіз, өте әдемі екенсіз. Прям жарасып тұрсыздар ше. Сізге сұрағым, сіз жалпы қызғаншақсыз ба? Негізі қызғаншақпын, иә, бірақ андай орынсыз қызғану менде болмайды. Сіздің ер азаматыңыздың қыз достары көп болғанына қалай қарайсыз? Негізі жақсы қарай. Қыздармен жақын көп араласатына қалай қарайсыз? Ну, егер
Негізі жақсы қараймын. Жақсы қарайсыз, қызғанбайсыз ба? Ондай жоқ. Арайлым, қош келдіңіз деген. Мен сізге сұрақ қоямын. Бауыржан мырза, мен айтсам болады. Қазіргі уақытта былай. Азизбек қоя тұршы. Мына жерде бар ғой, мынандай нәрсе бар да, мен жаңа енді кішкене өзім эмоциямды жинап алайын деп кішкене үндемей отырдым да, бірақ ортаға қатысты әңгіме емес, сендерді бақтап кетіңдер. Енді мына жерде мынандай әңгіме ғой, просто мен осы жерде жаңағы шешімім үшін, мен интуициям алдамағаны үшін өмірімде тағы да бір рет қуанып отырмын да. Кеше ғана маған бір жақсы көрем, сен үшін бірдеңе, сен үшін сірдеңе деп отырған адам енді осы жерде мүмкіндік пайда болып еді, отырып алып енді барлығын көрген шығарсыңдар, кімнің кім екенін деген сияқты ғой. Мен жайдан жай ешкімнен бас тартатын адам емеспін, бірақ мен саған айтарым, енді бақытты болып кет. Әрине сенің мінезіңе, сенің жаңағы талаптарыңа төзетін қыз саған келеді деп үміттенем, бірақтан жаңағыдай әңгімелерде сен басқалардан обещание жинамай ақ қой деп саған айтқым келеді. Өзіңнің болашағыңды басынан бастап құр просто. Ақерке, саған айтқым келетіні, сен менің таңдауым болдың, мен сені ешқашан жамандамаймын. Рахмет саған. Енді Азизбек, айналайын, оң қолыңызға микрофонды алып тілек айтсаңыз. Арайлым, қош келдіңіз, қадамыңызға гүл бітсін. Енді сізге сұрағым, енді бұрын соңды отношение болды ғой, болмады емес, енді ауыз күйген үрлеп ішеді дейді. Жігіттің бойынан көргіңіз келетін үш қасиетті айтсаңыз. Үш қасиет, ең бастысы мінезі жақсы болса, мінезім жақсы негізі. Өзінің отношениясына адал болса. Екіншісі, және перспектива. Аға, жақсы, енді мен айтсам болады ма, жаңа үміткер әділді келді дегеніңіз, Айнұр айтты, әйтеуір келді ау деп қуанып жатыр да ше. Сол қуаныштың астарын не жатыр, мен Айнұр білгім келіп тұр да, қызық та жанымда. Келді ау деп мұңайса, ол мұңның астына не жатыр десең болады, қуанғанда қуанды да енді. Жоқ, енді или құтыла алмағандық па деген сияқты бір ішінде. Жауап берсеңші, Айнұр, боссыз ба? Аха. Әлде көз бояушылық па деп тұр ғой негізі сұрағының астары. Бекзат енді андай елеп ескеріп отыр екен, эмоциямды рахмет, бірақ дегенмен мен шын мәнінде қуаныштымын. Әділ өйткені өте ұзақ күткенін білемін, сондықтан өте әдемі қыз келіп отыр. Сіздің ата-анаңыз біле ма негізі Әділ таңдап келгеніңізді? Иә, біледі. Біледі, иә. Ал ертеңгі күні мынандай мәселелер де көтерілген болатын жоба тарихында, бізге құда керек деген сияқты ондай нәрселер болмай ма? Себебі егер Әділдің сезімі сізге ашылып жатқан жағдайда көңіліне тиіп қалмайтын. Ондай болмайтын шығар деп ойлаймын. Ондай болмайды. Шымылдық ашыла ма деп, бірінші шымылдықты ашып алып, төрт көзіміз түгел әңгіме айтсақ қалай бір бірімізге қарап ашылады. Әрине шымылдық ашылса. Я, әсерлеріңізбен бөлісе кеттіңіздер. Әдемі. Сіздің әсеріңіз. Иә, жаңа Айнұрға жауап берем дедіңіз ба? Иә, бұл жерде жауап беріп кететін болсам, мен ата-анам жоқ болғанымен бәрібір туыстарым бар ғой, әпкем бар, жездем бар деген сияқты, өзім де бармын. Жоқ, анам жақтан да туысқандармен араласамыз, әкем жақтан туысқандар бар, үлкендер бар ғой, бірақ ата-анам жоқ дегеніңіз. Әке шешемді жоқтатпайтын жандар бар дейсіз ғой, иә? Енді сырласуға баруға қалай қарайсыз? Әрине барамыз. Жақсы, шығарып салайық. Жақсы бір таныстық болады деген ойдамыз. Расымен де бір-бірін түсінетін сияқты, бір әңгімелері, бір андай сөйлесу манералары бір-біріне ұқсайды. Көзқарасына қарасаңыз, бір талаптарына келетін бір жақсы алда таныстық болады деген. Бәлкім енді балауса ханым рұқсат болса, тағы да бір рет шымылдықты жауып жүрсек. Жабайық. Шымылдық жабылсын. Шымылдық жабылды, үміткердің таңдауы. Үміткердің таңдауын жарнамадан кейін білеміз, алыстамаңыз.
шымылдық, жабық және де біз жарнамадан оралдық. Үміткердің таңдауы кім? Қатысушылар қалай білесті? Хатико сияқты күтіп отырған ма, үш апта болды, маған келсінші, пожалуйста. Жансая маған келсінші дейді. Еркеш дейді, Бекзат дейді, Мансур дейді. Ендеше үміткердің таңдауы. Жансая! Қуалышып кеттім ой, қуалышығынан біле алмай қалдым. Сіз бір нәрсе сезген сияқтысыз. Мен күтіп-күтіп шаршадым, күздегі сары жапырақ сияқты. Дәл айттың жаңа айтқан кезде ойлап қалдыңыз. Әңгімесі тәтті ше, күздегі жапырақ сияқты. Бір жақсы, бір тәтті үміткер келген шығар деп ойлап тұрмыз. Енді дайынсыз ғой? Дайынмын. Ендіше шақырайық, Жансаяның алғашқы үміткері келіңіз. Не болды? Қош келдіңіз. Не болды, Жансая? Реакцияларын көріп, қобалжып кеттім өзім. Қобалжып жібермесеңші, сабырға келсеңші. Қош келдіңіз, есіміңіз. Қош көрдік. Ассалаумағалейкум, баршаларыңа. Алейкум ассалам. Жұман мүбәрәк болсын. Рахмет. Есіміңіз? Нұрсұлтан. Жасыңыз? 32. Ау? 32. 32. Қай жерін тумасыз? Негізі Өзбекстаннан. Өзбекстаннан көшіп келдім. Көшіп келдіңіз? Я, Қарағандыға, Қарағандыға көшіп келдім. Неге Жансая? Ну, енді Инстаграм желісіне көрдім. Сосын, енді сымбатты, көрікті танысуға келдім. Я, ары қарай, енді дәлші көре береміз. Ал Жансая, бастаңыз сұрақтарыңыз қойыңыз. Сәлем, қош келдіңіз. Қош көрдім. Осыншама сұлулардың арасынан мен таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет. Талғамыз өте жақсы екен дегім келіп тұр. Сол, еліңіз қандай? Кіші жүз, Керей. Кіші жүз, Керей, тамаша. Мен ұлы жүз тілікпін. Қол жүк кеттім. Қол жүк кеттім. Сүнбей қалдым, басын айтыңызшы? Кіші жүз. Қандай руыңыз? Керей. Жет ру. Керей, орта жүзім. Керей, Керей. Керей. А, болды, болды. Жет. Я, кешірім сұраймыз. Керей деп шықтығы айтқаныңыз дұрыс болды. Бойдақсыз ба, әлде бұрын сонда ажырасқансыз ба? Бойдақпын, бойдақ. Үйленбеген ба? О, жақсы. Арақатынас жайлы айтып кетсеңіз? Арақатынас болған жоқ. Болған жоқ, мүлде? Жоқ, болды. Енді бір жыл бұрын келдім, айта берем. Я, айта берем. Айжанға келгем, содан кейін, одан кейін. А, Айжан ханымға? Я, бір жыл бұрын. Бұрынға қатысушымыз? Одан кейін, я. Алдыңғы бізде маусымда Айжан ханымға үміткер болып келдім. Сол жерде ғана қыз баласымен таныстым. Одан кейін ешкіммен танысып арақатынас болған жоқ дейді. Ал ойланыңыз енді, кім еді, кім еді деп, екесе қызық болып кеттім, Жансая. Бәлкім көріп қалдыңыз, е? Бәлкім көріп. Мүмкін, иә. Енді оған қоймай сұрақтарыңыз, жаңа талаптарыңыз, өзіңіздің кішігірім әңгімелеріңіз болса? Сіз негізі ұлтбасыңыз салт дәстүрді ұстанады ма? Салт дәстүр, әрине ұстанады. Ұстанады. Ұстанамыз. Иә, орамал тағады, сәлем, сәлем салады. Сәлем салу. Ең өзім бір заманауи қыз болғандықтан мен отбасым негізі біз салт дәстүрді аса қатты ұстанбаймыз деп айтсам болады. Өзіңіз 21-ші ғасыр болып қазір. Сәлем саласыз ба? Салу керек деп жатыр. Енді ол сәлем салу. Енді бір елгенен іштеңе болмайды. Іштеңе кетпейді ғой ол бір сәлем. Басында сәлем салуға қарсы емеспін, бірақ әрдайым емес. Шөліңді. Сұрақ қасық болама? Жалпы, сіз қазір Қарағандыда тұрватысыз ба? Жалпы, атанаңыз қайықта? Атанам Қарағандыда тұрады. Қарағандыда тұрады. Енді ертең бұйырса, бәрі жақсы болып кетсе, атанемен сен тұруға көз қарасын қалай, Жансая, өзіңнің жалпы? Я, мен профайлда айтып кеткенде, атанамен тұруға қарсы емеспін. Керемет, я. Екінші сұрақ.
Я Нурсултан, қош келдіңіз. Енді айтып отырмын да, пятница сайын қардың стоқ болатын бопты енді. Аллаға шүкір. Бауыржан мырза, мен енді алдыңғы жылы есінде бар нәрсе, сіздің типажыңыз негізі бұнда емес еді ғой деген келіп тұр да. Одан кейін сіздердің алдыңғы жылы арақатынастарыңызда таныстық басталды, и екінші күні сіз жоқ болып кеттіңіз. Тура сол нәрсе қайталанбай ма осы жолы? Жоқ, қайталанбай. Мен қойсам болмайды. Қашуға болмайды дейді Нұрсұлтан саған. Болды, қашпай. Енді осы Жансаяны қадірлейсің деген үміттем. Ассаламу алейкум, қош келдің. Уалейкум ассалам. Нұрсұлтан, Жансаяның қандай қырлары, қандай қыздық қасиеті сені өзіне баурап алды? Айлы. Қандай качество үшін келдің? Қандай қылықтарын ұнатып келдің? Инстаграмда ғана көрдім, былай енді таныса берем ғой, енді көреміз. Жансая, жаңа сізді үміткер алдыңғы маусымға келді дегеннен бастап, сәл тұйықтау оқып қалды да, кім екен деген сұраққа жауап алып, шымылдықты ашып алсақ. Ашайық. Шымылдық ашылсын. Ал, Жансая. Әсеріңіз қандай? Жақсы? Нұрсұлтан, сіздікі? Нұрсұлтан. Бойыңыз қанша сіздің? 176. 176, тамаша. Нұрсұлтан, өмірде Жансая қандай екен? Сразу айтып, мен таныса көреміз. Жоқ, енді балсаң сұрағы сырт келбет жағынан ғой жаңағы. Кейбір кезде мынандай болып жатады, Нұрсұлтан. Сізді терезеден... Сырт келбетті деген енді. Өзіңіз айтқандай, мен де айтайын енді. Ат бәрекелді, ауыз бұшылығыңыз мұқты болып. Қараңыздар, достар. Мен маймылдан сәл ғана әдемі? Жаңа, видеода. Мен маймылдан сәл ғана әдемі ба? Видеода сонда талап сүйтіп қойғансың? Жоқ, мен жігітке қойған талапым ба? Мен өзім сұл екенімді білем ғой? Нұрсұлтан, енді сырттай танимын, өзің әнші екенсің, бір Жансаяға қарап бір ән айтып берсең. Әнші? Қазір мен ес. Келеш жол, е? Жоқ, бұл Блайғо Балауса ханым, бұл жүгіттің еші билей алатын бір өнері бар екен бұның. Соны бір ортаға бір шығып, бір билеп берсе бір. Нұрсұлтан? Я, билей алам. Әнші оғанан кейін билейсің? Жақсы, онда қазір билеп берсеңіз бізді. Балауса ханым, бұл жүгін... Басқа өлең. Қайрат Нұртан. Майкл Джексон ба? Е. Енді айқан бөлім ба? Рахмет. Тоқтаңыз. Нұртас, кім? Нұртас, қаз дайын болыңызшы? Сұраған бейіне қойып бергі, е? Е, Қайрат Нұртас. Бақсылырында бейіне қарасам, бекет сен әңгімен өтірік сақты. Жоқ, Қайрат Нұртастың бейін жақсы білесіз. Қайрат ағамыздың әндеріні жақсы білесіз ба? Смело. Солай айтпайсыз ба? Енді сіз айтыңыз өреді. Қайрат ағамның әніне жақсы білесіз деп айтыңыз. Соны толық түсіндір алмай кеттім ғой, соны айта алмай кеттім. Үйренсеңдер түсіндіріп. Қазір үміткерге әңгімен түсіндір алмайсың. Ертең кейін шегінге қайып түсіндірмекші. Мұна, өнерлі ер азамат екен, Жансая, қалай? Күшті екен, мен бұл жігіттің қасына ағашпын ғой. Не істеп кетті дейді? Ағашпын деймін, да? Егем жоқ. Сұнықта. Тоқтаңыздар. Ауыз біршілік болсын, е, бағдарламамызда. Жансая, сұрағыңыз бар ма? Сол үйретесі ғой, е? Бұл, сіз қайрат ұрсыз,
Сұрақ қой. Сырласу бөлмесін босатып алып, қатты сырласқыз келіп жатқан секілді енді. Иә, сырласудағы Адыл мен және де үміткерін шақырып алайық, келіңіздер. Арай және Адыл, таныстықтар ары қарай жалғаса ма, жоқ па, қазір білетін боламыз. Арайлым екеуін. Адыл, Арайлым, сіздерге микрофон беріп берейін. Енді аз уақыт болса да, енді таныстық жалғаса ма, жоқ па деген сұрақ қойғымыз келіп тұр. Иә, әрине жалғасады. Жалғасады. Тамаша. Сізден әдемі керемет кездесу күтеміз, Арайлым, сізді шығарып саламыз. Иә. Ал, Жансая, тәттілік тілеп жатсыз ба? Жақсы, сіздер сырласу бөлмесіне барып, тәтті әңгіме айтып, шай ішіп, әлбене жеуге қалай қарайсыздар? Барасыздар ма? Жақсы қараймыз, иә. Жақсы? Жақсы, сіздер қарсы алайық. Расымен де ерекше.